Президент жарлығына сәйкес елімізде шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерін тексеруге және профилактикалық бақылау жүргізуге арналған мораторий мерзімі тағы бір жылға ұзартылады. Мемлекет басшысы микрокәсіпкерлік субъектілерін тексеру және профилактикалық бақылау жүргізуді 2024 жылдың 1 қаңтарына дейін тоқтату туралы жарлыққа қол қойды. Осы орайда шағын және орта бизнестің дамуына заңсыз кедергі келтіргендер заңға сәйкес жауапқа тартылады. Өз кезегінде кәсіп иелері мораторийді пайдаланып заң бұзушылыққа бармауы керек. Ал шағын және орта бизнес тексеруге мораторий 2020 жылдан бастап 3 жылға жарияланған болатын. Нәтижесінде елімізде бизнеске бет бұрған азаматтардың саны артып, ел экономикасының дамуына өз үлесін қосты. Тағы бір айта кететін жайт, пандемия кезінде шағын кәсіпкерлерге жасалған салықтық жеңілдіктер жаңа жылдан бастап тоқтатылады. 23 жылдың 1 қаңтарынан бастап бұл 3% салығын төлей бастайды. Яғни салықтық каникулдар осымен тоқтатылады. 1 жартыжылдық есептілік тапсыру, яғни 9-13 нысанды тапсыру 25 тамыз болса, яғни сол 25 тамызда осы оңайлатылған режимде жұмыс жасайтын кәсіпкерліктер салықтарын төлей бастайды.